Бірінші болып алаңда Португалия мен Испания мықтылық байқасады. Турнир жеңімпаз атағына таласатын португалиялықтар кестеге назар аударсақ, олар 1966 жылдан бері маңызды халықаралық жарыстарға қатысып жүріп, әлі күнге дейін не әлем, не Еуропа чемпионы атанбаған. Әсіресе жанына қатты тиетін өкінішті сәті бұл 2004 жылы құрлықтық бәсекені өз жерінде қабылдап, финалда Грекияға жол берген еді. Евро 2012 додасы ойындардың ұлттық арнадан көрсетілуіне KSL компаниясының демеушілігімен іске асады. Ал биылғы доданың басты фавориттері Испания сонау 1964 жылы өз отанында өткен жарыста алғаш рет қарт құрлықтың жеңімпазы атанған. Содан кейін Африка жерінде соңғы өткен жаһан жарысында және 2008 жылы екінші рет Еуропаның бас жүлдесін қанжығалаған. Қазіргі чемпион болып есептеледі. Финал жолдамасын сарапқа салатын тағы бір жұп, бұл Германия және Италия кездесуін ерекше атап өтуге болады. Өткені екеуі де осал қарсыластар емес, Сквадра Азура төрт дүркін әлем чемпиондары болса және бір рет құрлықтық додада үздік шыққан. Ал неміс машинасы екі турнирдің де үш дүркін жеңімпазы атанып үлгерген, сондықтан бұл матч алдында айқын фаворитті айту қиын. Десек те бас жүлде тек бір командаға ғана тиесілі, ұлттық арнадан үлкен футбол бәсекелерін жіберіп алмаңыздар. Евро 2012 турнир ойындарының телекөрсетілімдерін Олимп букмекер кеңсесі қолдауда.